73 kilogramның финалы міне. Экранның сол жағында көріп отырған Қазақстанның туы. Шамшаев. Даниярды көрдіңіздер міне келе жатыр. Зал қиқулап сала берді, өз оғлан көтеріп отыр. Бұл өзбектің өрені қазір назарларыңызда. Жақсы бір белдесудің куәсі болатынымыз анық. Енді осы елімізде өтіп жатқан екі күн болды. Әлі де бір ұлысымызға бір де бір алтын медаль түскен жоқ. Үш жүлдеміз бар, әлі алтын жоқ. Сол Даниярға дара шықса деген бүкіл алаш жұртының, бүкіл қазақ жанкүйерлерінің тілегі. Мұрат Жон Юлдашев Өзбекстанның жігіті осал емес. Гран-при, гран-сам турнирлерінде топ жарып жүрген тіптен жүлдегерлерді айтпағанда. Иә, осы жылы Мұратжан Юлдашев қаңтарда өткен гран-при, Португалияда өткен гран-придің жеңімпазы, бұл оңай балуан емес. Бірнеше уақыттан бері 73 килограммда күресіп жүр. Әлемдік рейтингте 23-ші орында тұрған спортшы. Және Тбилисиде өткен гран-сламның қола жүлдегері. Жақсы міне. Даниярдың шабуылын көрдіңіздер. Көрдіңіздер. Иә, жастар буынның өкілі, бұған дейін тек жастар жасөспірімдер жарасында жақсы нәтиже көрсеткенін білеміз. Өзіміздің Даниярға келейік. Мінекей, көгілдір экранда Нұрбол Сүлейменов, ұлттық құраманың бас бапкері. Жақсы, Даниярдың міне осы! Халықтың күткені осы! Міне, Азия чемпионы! Қазақстан дзюдосындағы жаңа жұлдыздың жарқырай жанаттың кез сенімдіміз мұны. Даниар үшін осындай жарысқа рүтірмекке алғашы түскенде қарамастан Азия чемпионы атанып отыр.